ұлттық қордан алынатын ақша қорға мұнайдан түсетін кірістерден аспауы тиіс. Биылдан бастап кепілдендірілген трансферт көлемін айқындаудың осындай жаңа тәсілі енгізілді. Бұл туралы былтырғы республикалық бюджеттің атқарылуы туралы парламент палаталарының бірлескен отырысында есеп берген қаржы министрі Ерулан Жомауайф айтты. Есеп комитеті ұлттық қордан алынатын ақша сомасы ұлғайғанын ескерткен. Қаржы министрінің айтуынша, трансферттердің өсуі әлеуметтік міндеттемелерді, дағдарысқа қарсы шараларды, мемлекеттік бағдарламаларды қаржыландыру қажеттілігіне байланысты болды. Сондай-ақ ұлттық қордың ақшасы пандемия жағдайында экономикадағы іскерлік белсенділікті қолдауға да жұмсалған. Енді ұлттық қорда ақшаны көбірек жинау үшін тың тәсілдер қолданылады. Ағымдағы жылдан бастап кепілдендірілген трансферттердің мөлшерін айқындау контрциклдік бюджет қағидаларына негізделетін болады. Жаңа тәсілдерге сәйкес ұлттық қордан бюджетке алынатын қаражат мұнай секторынан түсетін қор кірістерінен аспайтын болады. Сондай-ақ бюджеттің шығыстарына да шектеу қабылданды.